Атырауда АСАР бірінші республикалық үш жақты ынтымақтастық форумы басталды. Шараның мақсаты мемлекет, үкіметтік емес ұйымдар және бизнес саласында өзара әріптестікті күшейтіп, әлеуметтік жауапкершілікті нығайту. Форумға қатысқан мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықованың айтуынша, үш жақты серіктестік қызмет сапасын арттырып, жаңа жұмыс орындарының пайда болуына септігін тигізді. Шара барысында пленарлық сессия отырысынан бөлек әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі ұйымдастырылып, әлеуметтік бастамалар картасы таныстырылды. Өңірлердің ұсыныстары негізінде әлеуметтік бастамалар картасына 87 жоба енгізілген. Бұдан бөлек үкіметтік емес ұйымдар, бизнес, мемлекеттік органдар өкілдері ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Дәл бүгін 10 әлеуметтік жоба қолдау тапты. Осы форумның алдында арнайы сайт АСАР 2017 кейзет деген сайт ашылды. Бұл сайтқа 120-дан аса жоба, бастамалар және ұсыныстар енгізілді. Ал бұл 120-дан астам жобалардың ішінде бизнесмендер осы күнге дейін 10 жоба таңдап, 10 жобаға демеу қолдау көрсетіп жатыр.